Табиғи Жамылат деген халықаралық ұйымының қызметіне Астана қаласының Сарыарқа аудандық сотының 2013 жылғы 26 ақпандағы шешімі негізінде экстремист ретінде танылып, оның қызметіне тыйым салынған болатын. Ұйымның басты өздерінің мақсаты негізі ислам дінін таратушымыз деп айтқан менде түпкі мақсаты белгілі бір елде халифат орнату. Бұның барлығы соттың шешімінде негізі анықталған жағдайлар болып есептеледі. Және оның қауіптілігі бұл Қазақстан Республикасының тұтастығына, конституциялық құрылысына, шекарасының мызғымастығына, халқының жаңағыдай ішкі қауіпсіздігіне өзінің кері әсерін тигізуі мүмкін. 2012 жылғы бірінші жартыжылдықта ішкі істер органдарымен Қазақстан Республикасының аумағында 40 құқық бұзушылық негізі анықталған, 320 адам ұсталған, және оның 20-сы әкімшілік құқық бұзушылық жауаптылығына тартылған болатын. Яғни Қазақстан Республикасы аумағында да бұл ұйымның өзінің жаңағы таратушылары бар, мүшелері бар деген сөз. Көбінесе жастарды, орта буындағы азаматтарды, өздері жаңа исламды не ешқандай хабар жоқ азаматтарды өздерінің ұйымына тартып, солардың арасында негізі көп жаңа жұмыстар жүргізген. Құқықтық сауаттылықты біз арттыруымыз қажет. Қоғамда неше түрлі жағдайлар көп орын алады. Сол себепті әр адамның айтқанына сене берудің қажеті жоқ. Егер де жаңа діни тұрғыдан сауатсыз болатын болса, бізде арнайы діни орындары бар, мешіттері бар, имамдарымыз бар. Мүмкін соларға жүгініп, дұрыс ақпарат алу қажет шығар. Болмаса жаңағыдай бір азаматтардың үйге келіп, осындай бір уағыз жүргізіп, жаңағыдай өздерінің ұйымдарына тарту жөнінде жаңағыдай агитациялық іс-шаралар жүргізіп жатқандығы туралы мүмкін ақпараттарды тиісті органдарға мәлімдеу қажет.